Европалық одақ елімізде қылмыстық сот төрелігін жетілдіру жобасын қолға алып, оны іске асыруға 5,5 миллион евро бөліп отыр. Бағдарлама алдағы 3 жылға есептелген. Оның шеңберінде жеңіл желпі қылмыс жасаған азаматтарды түрмеге қамамастан баламалы жаза түрлерін қолдану жүйесі енгізілмек. Яғни заң бұзушыны қадағалап, бұл әрекеттің қайталануына жол бермеу шаралары қарастырылды. Қылмыстық атқару жүйесін техникамен жабдықтап, қажетті қондырғылармен қамтамасыз етуде қолға алынады. Сондай-ақ сала мамандарының кәсіби біліктілігін арттырып, сот азаматтарды жұмыспен қамту тетіктері де жасақталмақ. Жобаны іске асыруға Ұлыбритания, Нидерланд, Польша және Солтүстік Ирландия елдерінің сарапшылары қатысады. Бұл бағдарламаның мақсаты елімізде қылмыс санын азайту. Айта кетейік, 2001 жылы темір торға қамалған адамдардың саны 88 мыңнан асса, соңғы жылдары бұл көрсеткіш 38 мың адамға қысқарған. Бұл сот саласын жетілдіруге бағытталған бірқатар жаңашылдықтардың нәтижесі. Бас бостандығынан айырылып отырған азаматтарға оларға жұмыс беру керек. Олар жұмыс істеп, мынау өзі мемлекеттің жұмсалып отырған қаржысын олар қайтарып отыру керек. Сонымен қатар жұмыс істеп, жұмыс істеу қабілетін жоғалтпау керек. Ертеңгі күні мына мысалы қоғамымызға қайтадан қайтып келген бетте олар өздері оған дайын болу керек. Әйтпесе кейбіреуі шығып алып қайтадан қылмыстық жолға түсіп кетеді. Өйткені не қаржысы жоқ, не баспанасы жоқ, не басқа жағдайлары жоқ. Меніңше осы мәселенің бәрі осы жобаның төңірегінде қарастырылу керек. Біз осы пилоттық жобаны іске асыру кезінде қылмыстық заңның жетіспейтін тұстарын қарап, оны анықтағаннан кейін бұл олқылықтарды жою тетіктерін дайындайтын боламыз. Екіншіден апробация жүйесін жетілдіріп, кейіннен тренингтер жүргіземіз. Жобаны 11 мамырда бастаймыз. Алдымен Алматы және Астана қалаларында іске асыратын боламыз.